Мінекей қыздар, до конца тігіп аламыз. Бұрыш шығару үшін. Тағы бір рет көрсетіп кетейін. Бағанағы дұрыс болмаса. Міне. Былайынан қайырып, былай қарап қайырамыз. Енді осының үстімен жүреміз. Ал енді мына жағын былай астына ұстай отыра, міне. Мынаның үстімен жүріп тігіп отырамыз. Мінекей құрметті көрермендер, міне мен 8 сантиметр лентамен 13 сантиметр ленточканы жалғай отырып, әрі ленточкамды бетіп қайырып алдым. Енді артық жерін қиып тастаймын. Әремізге жеттік, мына 8 деген меткімізге. Енді ол яғни мына жер болады. Біз мына жерге келіп жеттік. Енді мына 13 сантиметрлік лентамен 8 сантиметрлік лента осы жерде қосылу керек. Хотя бы мына жерде сәл кіру керек мына жерге. Ол үшін білесіздер, міне. Мынаны артықтау қылып алдым ғой, сәл артықтау қылып меткіден. Былайынан қайырып қоямын. Оның үстіне мына 8 сантиметрлікті қойып жіберемін. Мінекей былай. Мінекей енді артық жерлерін алып тастаймыз. Ажа керек емес. Енді оң қаратып, міне. Дәл осы жерін қисайтпай дүзу қылып қадап аламыз. Окей. Ұшына келгенде инені көтермей, лавканы көтере отыра. Астына мына қайырылғанын тыға отыра. Кішкене былай қойып алып. Мінекей. Осындай керемет бетінде шов болады, қыздар. Ал енді ең жаңағы оңайына келдік, қыздар. Бұл спинкалары. Ұзыннан. Бұның ені 34 болады. Ені 34. Ал мына жағынан қалыңдығы 12 болады. Мына жерді. Матамыз 12 сантиметр. Содан кейін мына жағы ұзындығы 152-ге 76. Алды мен артын сразу жабады, қыздар. Ішінде 12, үстіндегі мына 12 сантиметрлігі де есептеулі. Дәл солай мына жағында жағы үстінде дәл солай қылып, неге көріп тұрсыз ба? Мына жағына 34-12, 34-ке 12 полоскамыз тігіледі. Және де мынаның да мына жағына 32-ке 12, 32-ке 12, 4 полоскам мінекей дайын. Мінекей. Бәрі дайын тұр, міне. 34-ке 12 деп белгілеп қойғанмын. Бұл төртеуін астын 2 сантиметрден белгілеп қойдым. Дәл осы жерден бетіп қайыр жіберіп қайтарып аламыз. Одан бұрын спинкамыздың ұзыннан мінекей 2 жағын бетіп 2 сантиметрден сызып алдық, қайтарып аламыз. Және де мына жағында. Солай ортасына мынандай қылып, міне, бір-біріне беттестіре отырып, мына полоскамызды тіге саламыз. Мінекей шапочка болып киіле салатын болады спинкілеріне, алла қаласа. Ал мастер-класстан ұзамаңыздар, ұнаса лайк басыңыздар. Видеоның соңында нәтижесімен бөлісіп, диванға кигізіп, диванның дайын түрін көрсетемін дивандегімнің. Қыздар, мінекей мен спинкасын 2 шетін бейтіп қайтарып алдым бірден.
Енді мына полоскамызды қалай тігеміз? Міне. Ең бірінші біз мына жағына бүйтіп қойып аламыз, міне. Теңестіріп тұрып. Бұлай кигеннен кейін, міне, бұлай кигеннен кейін біз оны бұлайынан қайтарып, мына жағын қайырып жібереміз. Бітті. Мынау арты болады, мынау алды болады. Қыздар, мінекей мынау бір жағын жалғап болдық. Енді мінекей көріп тұрсыздар ғой. Енді бұлайынан мына жағын тігесіздер, міне. Оңай және тез. Мінекей, бұлайынан болу керек. Сол үшін мына бұрышын қазір мен тігіп жіберіп бекітемін бұрыштарын. Мінекей бұрышы шықты, қыздар. Енді осыны мына жағынан қайтадан үстінен жүреміз. Мына жағын қайырып отырамыз, өткені кейін мына жағы бетіп қайырылу керек. Ал мына жағым болды, қыздар, міне мынандай шоф болды. Енді мына жағына көшеміз. Міне П болады. П деген әріп сияқты қылып, мына жағына қойып алып, теңестіреміз. Мінекей, қыздар, құрметті оқырмандар, осындай П деген П деп бетіп кигіземіз. Осылай қылып жасап аламыз, чтобы артына спинкасына бірден кіріп кететіндей қылып. Енді өлшеп көреміз. 10 сантиметр, как раз бізге керек осы еді. Ал енді сіздермен нәтижесімен бөлісетін боламын жақын арада. Лайк басуды ұмытпаңыздар, маған тіркеліңіздер, сұрақтарыңызды қойыңыздар, жауап беруге тырысамын. Жаңа мастер-классымда кездескенше, сіздермен болған Асылзат мастер-класс.